Сүйінші, атыраулықтар әлем чемпионатынан жүлдемен оралды. Спортшыларды әуежайдан жанкүйерлері сән салтанатымен қарсы алды. Сайысқа 26 мемлекеттен 421 спортшы қатысты. Тақырыпты тілші өрбітеді. Бұл әлем чемпионатының жүлдегері Ерлан Қабдоловты жанкүйерлері мен әріптестерін күтіп алу сәті. Әлем чемпионатында 52 келі салмақ дәрежесінде жерлесіміз Ерлан Қабдолов пен 70 келі салмақ дәрежесінде Неймат Асатов қола медаль еншіледі. Ерлан алғашқы кездесуінде мексикалық қарсыластан басым түсіп, ширек финалда Үндістан елінің өкілін ұтты. Бірінші қарсыласым мексикалық қарсылас болды. Төрешілердің шешімімен жеңіске жеттім, оңай болмады. Және де бірінші бой болған соң кішкене қанша да маңызды бой болады. Екінші бой индиялық спортшымен кездескен болатынмын. Оның да төрешілердің бір ауыз шешімімен жеңіске жеттім. Солай жартылай финалда өзіміздің қазақ қадас бауырымыздан төрешілер шешімімен жеңіліп, осы әлем чемпионатында қола жүлдегер атандым. Бұнымен тоқтап қалмаймыз, иншалла Құдай қаласа. Алдағы жарыста да Қазақстан кубогын желбіретеміз. Және де осы жарысқа дайындаған өзімнің жеке бапкеріме алғысымды айтам, ата-анама, бауырларыма қолдаған. Және өзім бапкерімнің есімі Кәштенбай Мерей, және де Манап Қабдиева ағайға, Бауыржан ағайға рахметімді айтам. Барша қолдаған қазақ бауырларға рахметімді айтам. Тартысты додаға 56 мемлекеттен 421 спортшы қатысты. Біздің жерлесіміз Ерлан Қабдолов және де Немат Асадов қола жүлдеге ие болды. Соны бәріңізді құттықтағым келеді. Ең бірінші айтатыным, мына олардың ата-аналарына және де жеке бапкерлеріне құттықтағым келеді және де рахмет айтқым келеді осындай жігіттерді дайындап осындай деңгейге жеткізгеніне. Ендігі мақсат айқын, тартысты додалар алда. Сондықтан намысты қолдан бермей, жеңіс тұғырынан көрінеміз дейді спортшылар. Серік Жексенбайұлы, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.